Бөтебаевтар әулеті. Боламыз. Ешқашанда түспей тұғын тұғырдан, қазақилық салт-дәстүрді ұғынған, Таушық деген ауылдың тұрғынымыз, талай текті, талай мықты туылған. Ал ендеше құлақ тұрсын көрермен, бізге қымбат, алғысына бөленген, абысындар бірін-бірі алдымен, таныстырып кетсе деймін өлеңмен. Күнде яшық судай таза көңілі, қайынның құдай құсқан серігі. Айдай сұлу даналығы тағы бар, үйіміздің ең кішкентай келіні. Абысының ардақтамас сұракім, оның жанын қабағынан ұғамын. Адам заттың ардағына айналған бұл келінім мектептегі мұғалім. Ұстаз ғой ол шәкірттерге бағалы, әр шәкіртке сәбейінде қарады. Тарих десе көзі жайнап кетеді, себебі ол тарих пәні маманы. Көмейімнен төгіледі жыр тегі, бұл алысын келіндердің үлкені. Қай кезде де өз парызын орындап, әзиз басын орамалмен біркеді. Абысының жан дүниесі әдемі, Алла берген әулетімнің бағы еді. Басшысы боп бала бақшаның отырса да, әр ісіне орындайды міндеттін. Әрдайымда құрмет деймін, әрдайымда құрметіне бөлеймін, көмейімнен осы өлең төгілген, атын алып молда қылба батырдың, Абысыным осаладан демеймін. Әз басына орамалы байланған, көңілі бар ала жаздай айланған. Үйіміздің келіні бұл ортаңғы, жанымыздың саясына айналған. Биік қойған спорт десе жүрегін, спорт десе тастай салар барысын, бұл себебі спортшы болып мектепте нұсқаушы болып еңбек еткен абысын. Шауып жүріп үлгереді бәріне, денсаулықсыз өмірінің мәніне, ауылымның көтерем деп спортын, маңдай терін төгеді бұл әліде. Кеудемізде жеңсек деген тәттімір, сөзімізбен ісімізде нақтылық. Шын мықтылар ожасапсын бастысы, барлығына серік болсын сәттілік. Қызаттаған келін боп, ақ болса... Ақса қалға ұсылым түрін, қазағымның ардақты келіндері. Үлкен үйден іргесі бөлінбеді, Бір сыйластық арада өрілгені, абысынмен асуы ажырамас қазағымның ардақты келіндері.